Соңғы 2 жылдың ішінде коммерциялық жылжымайтын мүлік нарығы жаңа талаптарға бейімделіп алды. 2015 жылы сатып алушылардың күрт азаюына байланысты сауда тұралап қалған еді. Оны ірі нысандарда салған компаниялардың мысалынан ақ байқауға болады. Үлкен жобаларды іске асырған мекемелердің өзі шағын ғана ғимараттарды салуға көшіп қанағат қылды. Кейбірі бағаны нарықтағыға қарағанда 5-7%-ке дейін төмендетулеріне тура келді. Сейчас времена, когда қазір заман басқа, бұрынғыдай жалға төленетін ірі сомалар жоқтың қасы. Бүгінгі таңда коммерциялық жылжымайтын мүлік иелерінің табыстары әлдеқайда қысқарды. Қазір экономикалық жағдай бұрынғыдай емес, күрделі. Жақын уақытта нарықтың қандай жағдайда болатынын болжау қиын. Әсіресе, Экспо халықаралық көрмесінің өткізілуімен 2018 жылға көзделген жоспарларды ескерсек, елордада коммерциялық нысандардың жағдайы одан әрі қалай дамитыны белгісіз. С точки зрения офисной недвижимости здесь мы алдағы уақытта кеңселерге қатысты айтар болсақ, ұсыныс көп болады деп есептейміз. Сондықтан жалға беруші үшін баға төмендемек. Сол себепті осы салаға құйылатын инвестицияларға күдікпен қараймыз. Алайда дағдарыс кезінен бастап осы уақытқа дейін көпшілігі коммерциялық жылжымайтын мүлікке инвестиция құюды мақсат етті. Себебі кәсіпкерлер мұны қаржыны сақтап қалудың бірден бір сенімді жолы деп есептейді. Осы кеңселер әрқашанда сұранысқа ие, және инвесторлар көбінесе соларды қалайды. Кеңселер мен қоймаларға және өндіріс орындарына құйылған инвестициялар шын мәнінде қаншалықты тиімді? Коммерциялық нысандардың сұранысқа ие болуына не әсер етеді? Бұл туралы толығырақ құрылыс нарығы бағдарламасында. Жылжымайтын мүлік жинақтаған табысыңды сақтап қалудың ең қарапайым түрі деп есептеледі. Алтын мен бағалы қағаздарды сатып алу әркімнің ойына келе бермейді. Депозитте ақша сақтауға көпшілігі қорқады. Себебі барлық банктердің көрсеткіштері көңілден шықпайды. Ал жылжымайтын мүлік қандай жағдайда болмасын сатып алушымен қалады. Оның орналасқан жеріне де байланысты. Ыңғайлы орында тұрса, жақсы табыс әкелетіні сөзсіз. Взять жилой комплекс, который стоит возле Байтерека, например. Байтерек маңындағы жаңа немесе ескі әкімшілік орталықта орналасқан тұрғын үй кешенін мысал алсақ, ол жерлерде жылжымайтын мүлікті сататын азаматтар кемдеген. Қаланың жоғары сұранысқа ие аудандарында ешкім ештеңе сатпайды. Неге десеңіз, ол жерлерде үнемі табыс түсіп тұрады. Бұл қандай да жағдай болмасын, инвесторға жақсы табыс әкеледі. Мұндай мысалдар көп. Инвестор получает хорошую ренту. Тәжірибесі мол инвесторлар үшін жылжымайтын мүлік ең қиын актив емес. Оның басты артықшылығы, сіз инвестициядан келетін пайданы дұрыс есептемеуіңіз мүмкін. Бірақ барлығын жоғалтып алу мүмкін емес. Әсіресе 8 жыл қатарынан бизнес орталығын басқарып отырған Шухрат Әділев, өз шешіміңізді нарықтың талабына сай жасап отырсаңыз, барлығы ойдағыдай іске асатынын айтады. Как сказал Дональд Трамп? Дональд Трамп коммерциялық жылжымайтын мүліктің табысын анықтайтын үш факторды атап өткен еді. Ол біріншісі орналасқан орны, екіншісі орналасқан орны, үшіншісі де орналасқан орны. Яғни кез келген коммерциялық жылжымайтын мүлік үшін оның орналасқан орны маңызды. Бұл бизнес орталық Астананың тарихи маңызы бар жерінде орналасқандықтан ешқашан бос тұрған емес. Оның жалпы ауданы 30200 шаршы метр болатын болса, оның ішіндегі 17000-ы кеңсе ретінде қолданылатын аудан. Бүгінде 95%-ы бос емес. Тіпті бұл көрсеткіш дағдарысқа дейінгі 2014 жылы 98%-ке жетіп отырған. Безусловно. Әрине, осы бизнес орталықтан түсіп жатқан пайда көлемі біз басшылық еткен уақыттың өзінде 3 есеге ұлғайды. Сондықтан инвесторлар үшін нысанның бағасы қымбаттады. Коммерциялық нысан оған қанша ақша жұмсалғанына немесе қандай материалдардан жасалғанына қарап емес. Қанша ақша келетініне қарай бағаланады. Қаншалықты көп пайда әкелсе, оның бағасы да соншалықты көтеріле береді. Біздің пікірімізше, қазір оның пайдасы ұлғайып келеді. Және соның негізінде нысанның бағасы да өсті. Айта кету керек, Астана қаласындағы кеңселер нарығында өзіне тән талабы бар. Елордада кеңселердің қатлавандар қазылып жатқан кезде жаппай сатылып, құрылыс компанияларының инфрақұрылымға байланысты маңызды мәселелерге мән бермейтін кездері де бастан өтті. Қазір кеңсені жалға алып, оның ішінде жұмыс істейтін сатып алушы үшін жай ғана кеңселер емес, оның маңындағы инфрақұрылымда маңызды рөл атқарады. В первую очередь это качественное обслуживание клиентов. Біздің мекемеде барлық құрылғылар қазіргі заманға сай және біз тұтынушыларымызға сапалы қызмет көрсетеміз.
Біз француз компаниясынан BREEAM сертификатын алдық. Ол еуропалық стандарттарға жауап беретінімізді растайтын құжат. Шетелдік компания шартқа қол қояр кезде осыған баса мән береді. Яғни сертификатты көрсетсек, олар бірден келісім шарт жасасады. Кеңселерге қатысты нарықтағы жағдай оңай емес. Бизнес орталықтары 30%-ке дейін бос тұр. Кейбір компаниялар кеңселерін жауып жатыр. Сондықтан ғимараттар босап тұр. Осының салдарынан бәсеке де артуда. Бір жыл бұрын жалға алушылар қатары 3 есеге кеміді. Кейбір бизнес орталықтары өз кеңселерін тым арзан бағаға беруге дейін барулары мүмкін. Уақыт өте кеңсені жалға алу және оларды сату арзанға түсіп барады. Коммерциялық нысан иелерінің пайдасы азаюда. Британия аудиторлық консалтингтік компанияның мәліметтеріне сүйенсек, А және Б санатындағы кеңселер тағы 140 мың шаршы метрге ұлғаймақ. Экспо өткен жердегі көрме орындары кеңсе ретінде пайдаланылады. Осының негізінде Астана қаласының кеңселері саны 100 мың шаршы метрге дейін ұлғаяды. Коммерческая недвижимость такая сфера бизнеса, которая Коммерциялық жылжымайтын мүлік көп жылдарға қарастырылған бизнес, оның орташа мерзімі 20-25 жыл. Бұл нарыққа Экспо айтарлықтай әсер етті. Себебі көптеген кәсіпкерлер көрме нысандары бағаға қалай әсер ететінін білмеді. Сондықтан шешімді ұзақ қабылдады. Енді көрме аяқталды және үкімет көрме нысандары қалай пайдаланатыны туралы өз жоспарларын айтты. Және бұл нарықтың дамуына қандай да бір ықпалын тигізгендей. И это дало понимание развития рынка. Сауда саласында да дәл осындай жағдай. Жаңа сауда ойын-сауық орталықтарының ашылуына байланысты франшиза иегерлері мен ірі жалға алушылар қазіргі заман талабына сай бұрынғысынан әлдеқайда жақсы орындарға көшіп, өз арттарынан тұтынушыларды да алып кетіп жатыр. В формате торгового центра будет выигрывать концептуально. Сауда орталықтарын қарастыратын болсақ, мұндай жағдайда концептуалды түрде ойлап жасалған сауда орталықтары алда болады. Олар қандай жалға алушы отырады және оның қандай қызығушылығы бар екенін білсе, сонымен қатар белсенді түрде сауда жүргізу әдісін меңгерсе, сондай орындар сұранысқа ие болады. Нақты тұжырымдамалары жоқ жалға берушілер үлкен мәселелерге тап болады деп есептеймін. Ал сарапшылар тұрғын үйлерде орналасқан 100-ден 200 шаршы метрлік коммерциялық жылжымайтын мүлік, мысалы шағын дүкендер мен дәріханалар, кішігірім дәмханаларға салынған инвестицияларды пайдалы деп санайды. Себебі шағын бизнес өкілдері көбейіп және дамып келеді. Осыны құрылысшылар ескеруде. Если брать все-таки рынок коммерческой недвижимости в целом, то жалпы коммерциялық жылжымайтын мүлікті қарастыратын болсақ, пайдалануға беріліп жатқан кеңселер саны артуда. Ал кезгерген өнімінің бағасы ұсынысқа байланысты. Нарықта сұраныс бар, және ол артып келеді, бірақ ұсыныс сұранысты толық қанағаттандырып отырған жоқ. Бұл құрылысшылар кеңселерді басқарушы компаниялар үшін жалға алушыға ыңғайлы және тиімді кеңселер жасау үшін қосымша ынталандыру болып табылады. Кеңсені пайдаланушы сапалы өнім сатып алады. Ал талап ережелерді дұрыс орындағандықтан құрылысшы нарықта бәсекеге қабілетті болады. Конкурентоспособен на рынке за счет того, что постоянно работает четко и правильно со своей аудиторией. Алайда бұл ереже кішігірім бизнеске арналған. Ал сарапшылардың айтуынша, ірі инвесторлар өз кеңселерін сатып немесе жалға беру арқылы пайдаларын ұлғайтып, бизнестерін кеңейте түседі. На мой взгляд, вообще тенденция идет к тому, чтобы не инвестировать в недвижимость. Менің ойымша, біз жылжымайтын мүлікке мүлдем инвестиция құймауға келе жатырмыз. Себебі жылжымайтын мүлікке инвестиция құю және оны қайта сату ұзақ уақыт алады. Денежных средств на ее покупку он очень занимает очень много времени. Жылжымайтын мүлік нарығы жаңа даму кезеңіне аяқ басты. Оны мойындау керек. Кеңселерді жалға беру нарығын қиын кезеңдер күтіп тұр. Сол үшін осы өзгеріп отырған әлемде құрылысшылар мен ғимарат иелеріне өздерінің ойларын өзгерту керек. Соңғы тенденцияларды зерттеп, бәсекеге қабілетті бизнес қалыптастыру үшін кәсіби кеңесшілерді тарту керек. Дағдарыс бұл жаңа мүмкіндіктердің ашылуы екені тегін айтылмаған. Инвесторларда мүмкіндік пайда болды. Коммерциялық жылжымайтын мүлік нарығының кемшіліктерін бағалай отыра, оның әлі игерілмеген мықты тұстарын ашуға болады. Кеңселер көп, ал қалаға жоғары сападағы қоймалар жетіспейді. Сондай-ақ сарапшылар 2 және 3 жұлдызды қонақ үйлерге де инвестиция салуды кеңес етеді. Осы ғимараттарға қаржы құю мол табыс әкелетініне сенім мол.